Жұмбақ жағдайда қаза тапқан блогердің өлімі тағы тың дерек шықты. Оралда жұмбақ жағдайда қаза тапқан ақтөбелік блогер әрі вайнер Мұрат Бірмағамбетовтың өліміне қатысты тағы бір тың дерек шықты. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің мәліметіне сүйенсек, блогер Мұрат Бірмағамбетовтің денесі Орал қаласынан табылған еді. Аталмыш қайғылы оқиға 27 қараша күні Жеңіс ықшам ауданында болған екен. Сағат 10:40-та 7-ші үйдің жанынан 1984 жылғы ер адамның мүрдесі табылды. Ол 7-ші қабаттың балконынан секіріп суицид жасаған. Оқиға орнынан оның өзі қалдырған жазбасы табылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде, дейді Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметтегілер. Дәл қазір қайғылы оқиғаның мән-жайы тексеріліп анықталу үстінде. Айта кету керек, 19 қарашада жоғалған ақтөбелік Мұрат Бірмағамбетовты бүкіл жергілікті жұрт қаладан шарқ ұрып іздеген еді. Блогер үйінен шыққаннан кейін қайта оралмаған. Ал 27 қараша күні марқұмның денесі табылғаны жайлы жантүршігерлік хабар тараған болатын.